Павлодарлықтар көптен күткен экологиялық жоба жүзеге асатын болды. Кереку өңірінде өткен Ертіс Инвест 2014 халықаралық форумында облыс әкімі Қанат Бозымбаев қауіпті қалдықтар жою жүйесі енгізілетіні жайында баяндады. Шетелдік әріптестерімен бірге салынатын зауыт Павлодар арнайы экономикалық аймағында бой көтереді. Бүгінде зиянды өндірістік және тұрмыстық қалдықтардың қордалануы бүкіл Қазақстан бойынша өзекті мәселеге айналған. Мамандардың айтуынша, тың бастаманың елімізде баламасы жоқ. Өндіріс қалдықтардың барлық түрін тіпті мұнай мен ластанған топырақты да өңдеп тазартады. Құрылысты республикалық бюджет және бүкіл әлемдік банк қаржыландырады. Қалдықтарды жою жүйесін енгізу меморандумында Павлодар облысы әкімдігі мен табиғатты пайдалану және қоршаған ортаны қорғау басқармасы сондай-ақ осы салада кәсіптенген италиялық компанияның бірі қол қойды. Құны 40 миллион доллар болатын меморандумға қол қойылды. Жоба үш кезең бойынша жүзеге асады. Тұрмыстық қалдықтарды өңдеу және қауіпті қалдықтарды жою жобасы 5 жыл мерзімінде толық аяқталады.